қаламыздың өртенуі бізде экологиялық проблема. Әсіресе жаз мезгілінде байқалады. Өйткені бізде жазда оңтүстіктен жел соғып, бізге жағымсыз иістер және тұншығу сияқты әсерлер байқалады. Ал бірақ қазіргі күз және қыс мезгілінде керісінше солтүстіктен жел соққандықтан бізге бұл қатты әсер етпейді. Теңіздің ар жағынан шыққанда бұл дейтін тұрғындар бар, төгілген жоқ. Далға баста балық аулайтын адам жоқ, шын айтсам. Дамбы жақта балық аулайтындар көп қой. Далға баста өйше бір адам жоқ балық аулайтын. Охотник те жоқ. Охотник те жоқ. Охотник дейтін қалаң адамдар ғой кілең. Олар барады, тағандай мынандай сумен жүретін бірдеңелерді сатып алады. Сумен жүреді де ана жақтан химиктерді пьяный охотадан шыққан жер дейді. Көшеде контроль үстінде өртеді. Охотадан шыққанда дейді, пьяный ғой бәрі дейді. Сол е темекісі тастады, е қасықпен тастады. Оның зияны мына ауылға түтінменен өткенде жел ауғанда келеді ғой. Түтін болып кетті міне. Және анадан шыққан итті аң ба, қасқыр ма, барлығы мына қайда барады? Ар жағы су, бер жағы алғабас. Алғабастың адамдары, алғабастың балдары біреу ондай жасамайды. Біреу. Бір адам жасамайды ондай. Бізде ондай тәртіпсіздік, ондай бұзақылық жоқ мысалы. Енді аңшылардың біреуі бұл тұрғындар үшін, мал ұстайтын тұрғындар қамысты әдейі өртейді. Жас қамыс жем шөп үшін дейді, алу үшін. Бұл жерде бара алмайды. Бұл жағаға жеріміз бар. Мысалы, мал жөнінде өзіміздің итіміз бар. Ондай бір адамда жоқ ол. Неге өртейді? Қамысты шауып аламыз біздер. Шөп жоқ болса малға бермейміз жуатып. Ешкім болып ондай қастық жасамайды. Ондай жоқ. Теңіз жағалауында. Иә, теңіздің жағалауында адам бара алмайды. Жоқ, адам бара алмайды. Охотниктер. Сосын жаңағы инспекторлер жағынан ұстайын деп барады. Басқа адам бара алмайды. Ешкім бара алмайды. Ал шөпті қайдан алып отырсың малға? Мал ұстайсыз ба өзіңіз? Мал ұстаймын мен. Жеке жеріңіз бар ғой. Далада ипі жерім бар. Мал далада жайылады. Иә. Ипі. Яғни арнайы шөп өседі ол жерде. Арнайы жер учаскесі. Шөп қамшы ғой. Қамыс болсын болмасын біз өртемейміз де. Алла тағаладан жаңбыр жоғарыдан қанша жаңбыр бірдемелер жауып, жақсы шықса, жақсы не аламыз жаңа. Өнім аламыз малымызға. Ну вот начальник ДЧС мне интервью давал, он предварительную причину назвал, что это якобы охотники могут. Ну, смысл охотникам какой поджигать? Не будет камыша, не будет утки тогда, не будет кабанов. Ну, по неосторожности они, возможно, окур, костер. Сейчас все баллончиками пользуются, газ. Сейчас дрова никто не поджигает, костры никто не жгет. Смысл?